Батыс Қазақстан облысы Жаңа қала ауданында 20 мыңға жетер жетпес халық бар. Осы шағын кенттің 8 тұрғыны террорлық топ құрып, терроризмді насихаттап, теракті жасамақ болған. Солардың бірі Мейрамбек Рахматуллин. Ұстаздың алдында отырып, кітап, интернет, содан басталған. 31 жастағы азамат жақында абақтыдан босап шықты. Ол жазасын қатаң режимдегі колонияда өтеді. 2016 жылдың 5 маусымында бір топ лаңкес Ақтөбе қаласында сойқан салған еді. Бұл оқиға бірнеше күн бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланды. Сол терактіні интернеттен бақылаған жаңа қалалық радикалдар Батыс Қазақстанда да теракті жасаудың жоспарын құрады. Даиштың идеясымен жихадты қолдайды. Халықаралық террорлық топтың қара белгісімен суретке түседі. Кейін дәл сол сурет қылмыстық іске айғақ боп тігілді. Сол азаматтардың үйін тінту жасаған кезде қара флаг шыққан болатын. Сол флагпен фотоға түскен, сол кезде сол біздің ақпарат бойынша мына жаңағы ұсталған қолға түскен адамдар құзыретті органдар, прокуратура, мына біздің аудандық полиция бөлімін басып алуға дайындалып жүрген кездері болатын. Бірақ талайда біз үлгердік. Сот үкімімен Ғабдешев пен Жантасов 15 жыл, Қисметов 12 жыл, Қайырғалиев 11 жыл, Арыстанов 11 жыл, Бижанов 11 жыл, Әбікенов 6,5 жыл, Рахматуллин 5 жылға сотталды. Бір-бірімізге терроризм насихаттаған деген топпен кеттік қой. А оларда уже деген акт терроризм бар оларда. Бірге жүрген балалар ғой, бірақ походқа шығып, содан ту көтеріліп деп Даиш деген не бар, халықаралық террористік ұйым. Солардың ұқтайтын байтқанда несі нашеді дейді ғой қазір. Сол нашидлар тауып, содан сотталдым. Сот процесі кезінде түлкі бұланға салған Мейрамбек қазір бар қылмысын мойындап отыр. Кезінде айналасын кәпір деп табалаған азамат діни білім алмаған. Тек өзі сияқты сауатсыз таныстарынан естіген діни терминдерді талдамастан оңды-солды қолданған. Қаншама бауырларымыз сол ойламаған жерден істі болып кетіп жатырды. Ол мысалға тыйым салынған мағлұматты өздеріне ғана сақтап қоймай, басқаларға да таратып жатады. Оның өзі заңға қайшы келетін тұстары бар да. Уағыздарын тарату арқылы қаншама арандатып қалып жатқан жастар бар, иә? Жауапкершілікке тартылып, қаншама жылдарға бас бостандығынан айырылып жатқан жастар бар. Бұның бәрі жаңағы осының қауіп қатері осында ғой, елдің ішіне бүлік тудырады. Өздерінен басқаны мұсылман санамайды, керісінше кәпір санап, сол кәпірдің дүние мүлкін тауып, тартып алу, иемденіп алу, немесе жаңағы тіпті қанын төгуге дейін адал дейтінде түсінікті шығарып жатқан осындай жат идеологияның дәлелдері. Ондай теріс идеологияны тарататын уағыздардан сақ болған дұрыс. Мүлде тыңдамау керек. Әлбәлә деген енді бізде дос болу деген мағынасын береді. Әлбәро деген жау болды деген сөз. Терактіге барған қадамдары міне осы идеологиясы болған еді, әлбәро идеологиясы. Теріс бағыттағы адамдардың ойлау идеологиясы, сенім идеологиясы, сол ойлаудың өзінің рационализмді шектеп тастап отыр. Кейбір жағдайларда тіпті нөлге де шығарып жатқан кездері болады. Міне осы біздің үлкен бір проблемалардың бірі. Жас адамдарымызда бізде стержен дейді ғой, яғни белгілі бір теологиялық бағытта өзінің бір негізде сенім мәселесінде негіздері болмағандықтан сол бағытқа тез кетіп қалады, әсіресе сол адамдар. Он күнәнің 9-ы тілден екен дейді ғой. Тіл дұрыс болса, ол ел түзеледі деп. Дінге келіп жатқан балдарға айтамын, сол отырған кезде мысалы анаң мен әйелің бізді қалған достары не дегендер оларға айтқанда керек болмаған деп қалсын ғой.
адам қателесу айтқанда сәтті қателеседі де, бірақ дүзеу қиын болады. Сондықтан қателеспеуге тырысу керек қой. Рахматуллиннің ата-анасы ауданға сыйлы адамдар көрінеді. Ұлдарының жақсары білімді адам болғанын қалайды. Бірақ Мейрамбекке жақындарының ақылы емес, айдаладағы псевдо уақшылардың уы қажет болды. Сол удың салдарынан қазір ауылда басын көтеріп, еркін жүре алмай қалды.